Саламатсыздар ма окуучулар, 8-чи сынып алгебра китабынын 1-134 эсебин чыгарайык. Бизге y тең болот, x деген функция берилген. Олай болсо, биринчиси x тең мандери берилипти, y тең мандерин табабыз. Экинчиде y тең мандери берилген, x тең мандерин табабыз. Ал эндеше чыгарабыз. Биринчиде x ке бизге тең болот 1.4 деген ман берилипти. Олай болсо, y-ын табатын болсок, y тең болот түбүрдүн астында 1.4 болады. Екіншіде, бізге x-тің орнына берілген 2.3. Олай болса, y-гіміздің мәні түбірдің астында 2.3 болады. Келесі үшіншісі, x-ке бізге берілген 5.5 деп, y-гіміздің мәні тең болады түбірдің астында 5.5. 1.4 түбірасында, түбірасында 2.3, түбірасында 5.5. Бұл сандарды біз жоқ шамалап, калькулятормен чыгарууга болады. Келеси бизде экинчиси, бул бизде биринчиси болган болатынды. Энди экинчисин чыгаратын болсак, y-тин мени берилгени, бизге жалпы берилген функция y тең болады түбүрдүн астында x. Энди y-тин орнуна 1.2 коямыз, тең болады түбүрдүн астында x. Биз бул жерден түбүрдөн кутулуу керекпиз. Ол үчүн теңдигибиздин эки жагын кайтабыз, квадраттайбыз. 1.2-нің квадраты 1.144 тең болады түбірдің астында x. Яғни бұл не деген сөз? Y-тің орнына біз 1.2-ні қойған кезде x-іміз тең болады 1.144-ке тең дегенді білдіреді. Келесі, екіншісі бізге 1.8 берілген. 1.8 тең болады түбірдің астында x болады. Түбірде құтылу үшін біз теңдігіміздің екі жағын квадраттаймыз. 1.8-дің квадраты 3.24 тең болады, түбірдің астында тек қана x болады. Енді бұл деген не деген сөз? Y-іміз 1.8 болған кезде x-іміз 3.24-ге тең болады дегенді білдіреді. Келесі бізде 2.5. 2.5 y-тің орнына қоямыз тең болады түбірдің астында x. Түбірден құтылу үшін біз теңдігіміздің екі жағын қайтеміз квадраттаймыз. 2.5-нің квадраты 6.25 тең болады x. Яғни y-тің орнына 2.5-ті қойған кезде x-іміз тең болады 6.25-ке тең. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есептер. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.